Шахарда қалың қардан көлік түгілі жаяу жүргіншілердің жүруі қиындап кетті. Қала тұрғындары жолаушылар жүретін жолдың тазаланбауы әдетке айналып кеткенін айтады. Қиындық туғызып отыр, я? Қой. Кәдімгі боран, суық, жол таза емес, аяққа су кіреді. Мен үлгермеген шығар, білмеймін. Бүгін ғой енді боран басталған түнде. Енді істейтін шығар. Жолды тазалау жақсы, құм уақытында сеуіп, тұзды құм бәрін сеуіп, жол тазалау жақсы. Мына тротуарға келсек, тротуар нашар болып тұр енді. Тротуар өте опасный, адамдар аяқ шалынып құлап, сынып жатқандарды көріп жатырмыз. Сол жағын қарастырса жақсы болар еді сол. Ал Таңғыштен бастап жұмысқа кіріскен сала мамандары қардың қарқынды түрде тазаланып жатқанын айтады. Десе де тоқтаусыз жауған қар жаяу жүргіншілер жолын қайта басып қалып, еткен еңбек көзге көрінбеді деп отыр. Бір өткенде болса тазалмайды, уже мына қазір үшінші рет келеді. Ритм. Қар жауып тұр. Жүрген. Я могу доказать сейчас, как его. Видеосъемка бар, время. Именно Тимран Тажан қазір үшінші рет келеді қазір. Азанғы сағат 3-тен бастап жұмысқа кірісіп кеттік. Қазір техникалардың бәрі орталық көшелерге жұмылдырып, қар күреу, сыпыру, құм сеу жұмыстар жүргізіп жатыр қазір. Абай ауданындағы қала көшелерін қардан тазартуға 170 жұмысшы жұмылдырылған. 37 техника 5 бағыт бойынша жұмыс істеп жатыр. Енді қазір бізде Абай ауданы негізі үлкен 7 көше бар. Темірдан тас жолы бар, мынада Республика даңғылы бар, Абай көше, Асқар көшелері бар. Сол жердің барлығы тазаланып, 5 бағытта осы техникалардың бір жұмыстарын жасап жатыр. Бізде 258 аула бар Абай ауданында. Сол аулалардағы адамдардың жаңағы тұрып жүретін жолдарының барлығында осы жұмыстарда қазір жалғасын тауып жатыр. Енді жалпы қазір енді қар тоқтап жатқан жоқ. Бұл енді мекемелердің барлығы кешке шейін жұмысын жасайтын болады. Айт өтек, Абай ауданы бойынша 2021 жылға 32 куб инертті материалдар дайындалған. Қазіргі таңда 24 мың тоннасы жұмсалып үлгерілген. Аяулым Дүреханқызы, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нарньюс.